Қазақтың ұлы ақыны Абая Кунанбаева 1845 жылы Семей өңірінің қазіргі Абай ауданындағы Шыңғыстау бөктерінде дүниеге келген. Абайдың шын аты Ибрахим. Әжесі еркелетіп Абай деп атап кеткен. Әкесі Құнанбай аға сұлтан болыс болса, аталары Өскенбай, Ырғызбай, атақты әйгілі билер болған. Болашақ ақын жас кезінен өлең, әңгімеде әуес болып, әжесі Зере мен анасы Ұлжан ауыз әңгімелерін бар ынтасымен тыңдайтын. Ауыл молдасынан арабша сауат ашқан Абайдың әкесі 12 жасында оны Семейге оқуға жібереді. Абай Ахмет Риза медресесінде оқып білім алды. Медреседе араб, парсы тілдерін жақсы меңгереді. Шыңғыс ақындары Низами, Савди, Сули, Хафиз шығармаларымен танысады. Медреседе оқып жүріп 3 ай Приходская школада орысша оқиды. Жастайынан ел басқаруға араласқан Абай қазақтың білгірлері, шешендері, ақындары, жыршылары мен жиі кездесіп, өз халқының рухани мәдениетімен ерте сусындайды. Өзі де билер секілді шешен сөйлеуге үйренді. Абай орыстың ақын жазушылары Пушкиннің, Лермонтовтың, Крыловтың, Толстойдың, Тургеневтің еңбектерін оқыған. Олардың шығармаларын оқи отырып, озық ойлы Абай орыс мәдениетін, өнерін, білімін үлкейткен. Бұл да Абайдың даналығы. Жас күніндегі оқи алмаған арман етіп, кейінгі ұрпаққа жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгіліне кеш сермедім деп өсиет қалдырды. Ақын өз өлеңдерінде қараңғылық, надандық, кертартпалықпен күрескен. Жастарды білімге, еңбекке, өнерге шақырған. Абай сонымен қатар сазгер. Абай қазақтың ән күйін сүйіп тыңдаған. Жаяу Мұса, Біржан Сал, Ақан Сері сияқты халық сазгерлерін ерекше бағалаған. Өзі де бірнеше ән шығарған. Абайдың қара сөздері терең ой мен күрделі пікірге құрылған. Қара сөздер көркем әңгіме емес, алайда оларды даналық, саз сөздер, мақала, ғылымдық, философиялық шолулар деп қарастыруға болады. Жақсы мен жаман туралы баяндайды. Халқын алға ұмтылуға шақырады. Абайдың 45 қара сөзі бар. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашық